пайдалы, соны маған айтасыңдар. Так, сендер, Зере, С дәрумені неге пайдалы, соны айтасыңдар маған. Ал, Айлин, В дәрумені неге пайдалы, соны айтасыңдар маған. Кәне, 3 минут уақыт берейін, 3 минут. Бір минутта болады, иә? Біз өткен тақырып қой бұл. Бір минутта болады. Ал сіздер, кім жауап береді? Дайын топ, не істейміз? Шапалақ ұрамыз. Дайын. Ал, Рамазан? Иә, ары қарай, Зере, С дәрумені тіске пайдалы. Айлин, В екі дәрумені екі көзге пайдалы дейді. Дұрыс, міне, дұрыс жауап бердіңіздер. Тез дайын болып қалдық, иә? Ал, енді келесі тапсырма. Мен қазір әріптер беремін, иә? Сендер, міне, әріпті көрсет өзіңнің қолыңа. Зере, мына әріпті көрсет. Ал, Айлин, әріпті көрсет. Әріпті көрсет, Робия. Почему без спроса берешь чужие вещи? Ал, енді мынандай тапсырма. Бұл тапсырмаға мен 2 минут беремін. Осы әріптен сөз құрастырамыз. Сөздер, кімде сөз көп болса, сол топ жеңеді. 2 минут беремін. Сөз құрастырамыз. Составляем слова, которые начинаются из этой буквы. Түсінікті ме? Қазақша, қазақша. Болды, уақыт кетті. Бір, екі, үш. Қазақша жазамыз сөздерді. Ал, иә, қалың дәптерге.